Ұлттық арнаның тікелей эфирінде өздік жарды сұхбат хабары. Есенсіздер ме? Ойға түркі сауал тастайтын мен Жайнагүл Төлеміс, ал жауабына ықылас қою еркі өздеріңізде. Студиямыздың бұл жолғы қонағы Тараз инновациялық гуманитарлық университетінің ректоры Ерболат Саурықов. Студиямызға қош келдіңіз. Ерболат Байзағұлы, елімізде жоғарғы оқу орындары көп. Жоғарғы оқу орындары әсіресе облыс орталықтарында көп. Кейбір өңірлерде 5-6-дан жеке вуздар бар. Бұл жоғары оқу орындары лайықты білім бере алып отыр ма қазірде шәкірттерге, студенттерге? Облысымызда 3 жекеменшік жоғарғы оқу орны және 2 мемлекеттік жоғарғы оқу орны бар. Жамбыл облысында 5 жоғарғы оқу орны білікті мамандар даярлау мақсатында қызмет етіп келеді. Жалпы барлық жоғарғы оқу орнының деңгейі бірдей деп айтуға болмайды. Өйткені әр жоғарғы оқу орнының өзінің стратегиялық жұмысына, жоспарына байланысты мақсаты, мүддесі бар. Сол мақсат пен мүддеден шығу үшін ол өзінің студенттерге берген білімі, білікті мамандар даярлау бағытында өздерінің қызметін атқарып келеді. Енді кейбір жоғарғы оқу орындары қазіргі уақытта бұлардың барлығын бірдей демеу себебімен ең басты мәселе бұл студенттерге білім беретін кадрлардың сапалық және сандық көрсеткіштері ең басты мәселе. Екіншісі ары қарай материалдық техникалық базасы тағы солай кете береді. Осыған сәйкес қазіргі уақытта мен барлық жоғарғы оқу орындарының білім деңгейі, білім беру деңгейі бірдей деп айта алмаймын. Демек, оптимизация, яғни шамдау қажет. Неге осы процесс дұрыс жүрмей жатыр? Неге жоғарғы оқу орындарының саны азаймай жатыр? Азайса да баяу азайып жатыр. Бұл процесті қалай жүргізу керек? Біздің сол Жамбыл облысында сол 8 жоғарғы оқу орнынан қазіргі уақытта 3 жоғарғы оқу орны қалды. Бұлар мемлекеттік емес жоғарғы оқу орындары. Енді жалпы елімізде бұл жоғарғы оқу орындарын қысқарту немесе біріктіру мәселесі бұл жалпы мемлекеттік саясат деп мен айта алмаймын. Бұл мемлекеттік саясат емес. Бұл жалпы болашақта біз өскелең ұрпаққа сапалы білім беру үшін біз осы жүйеге келуіміз керек. Бұл ол үшін жоғарғы оқу орындарының саны қысқару міндетті емес, бірақ олардың бірігу процесін жасауға болады. Оптимизация дегеніміз осы бірігу процесі. Ал бірігудің қаншалықты қажеттілігі бар? Бірігудің қажеттілігі, мысалы, бір облыс орталығындағы 3 жоғарғы оқу орнын бірігетін болса, олардың кадрлық потенциалы көтеріледі. Материалдық техникалық базасына қаяды. Сөйтіп, студентке беретін білімнің деңгейі де көтерілуі мүмкін. Осы мақсатта оптимизация мен ойымша бір жағынан дұрыс деп есептеймін. Екінші жағынан бұл оптимизация мәселесінің екінші жағы да бар. Бұл кейбір жоғарғы оқу орындары кадрлық құрамы өте сапалы, материалдық техникалық оқу лабораториялық базалары негізгі нормаға сай жоғарғы оқу орнының құрамына жаңағы мен айтып отырған кадрлық сапасы төмен, студенттерінің саны аз жоғарғы оқу орындарының келіп қосылуы кейбір сол жоғарғы оқу орындарының дамуын тежей ме деген ойым бар. Сол мақсатта бізде Жамбыл облысында, Тараз қаласында 3 жоғарғы оқу орны былтырғы жылы біріккен болатынбыз. Осы мәселеге үлкен шу туғызды. Қазіргі жағдай қалай? Қазіргі жағдайда бұл 3 жоғарғы оқу орны әрқайсысы жеке өзінің лицензиясымен ары қарай өзінің қызметтерін жалғастырып жатыр. Демек біріккен жоқ. 3 жоғарғы оқу орны біріккен жоқ. Неліктен біріккен жоқ? Өзіңіз айтып отырсыз, мысалы, оптимизация қажет. Бұлардың бұл 3 жоғарғы оқу орнының бірікпеу себебі әрбір жоғарғы оқу орнының мен айтып отырдым ғой, кадрлардың потенциалына байланысты және материалдық техникалық базасына байланысты болды. Біз 3 жоғарғы оқу орнының құрылтайшылары, ректорлары осы жерде бір мақсатқа, бір мүддеге тоқтала алмадық. Өйткені әр жоғарғы оқу орнының өзіндік даму бағыты болды, өзінің стратегиясы болды. Осыған байланысты біздің арамызда түсініспеушілік жағдайлар болды. Сондықтан біз Тараз инновациялық гуманитарлық университеті біз өзімізді бөлек лицензиямызбен қайтадан жеке жалғастыруды өзіміз жөн көрдік. Осы мақсатта қазіргі уақытта біз өзіміздің білімгерлерімізбен, оқытушы профессорлар құрамымызбен
материалдық техникалық базамызбен өзіміздің жұмысымызды ары қарай жалғастырып келеміз. Бәсеке деген мәселені алға тартатын болсақ, бір нәрсе жасырын емес, мысалы облыстық деңгейдегі жоғарғы оқу орындарында профессорлар құрамы, яғни бір профессордың болмаса ғылым кандидаттарының сол сіз айтып отқан 4-5 жоғарғы оқу орында ауысып, барлығында бірдей жұмыс істейтін жасырын емес. Бұл жерде бәсеке туралы қалай айтуға болады? Бұл біріншіден. Екіншіден, ғылым адамдары 5-6 жерде жұмыс жасағаннан кейін ол жерде ғылыммен қай уақытта айналысады. Бәрібір кадрлық потенциал өңірлерде жетіңкіремейді. Солай ма? Ол мәселе солай, бірақ мен бір нәрсені нақты айтқым келіп отыр. Біздің университетте қызмет атқаратын профессор оқытушылардың құрамы ешқайсысы біздің сол өңірдегі өзге жоғарғы оқу орындарында қызмет атқармайды. Біздің университеттің, осы Тараз инновациялық гуманитарлық университетінің негізгі біздің басты талабымыздың өзі осыдан туындайды. Қазіргі уақытта бізде 208 профессор оқытушылар құрамы дәріс берсе, соның ішінде 85 ғылым кандидаты, 20 ғылым докторы. 20 ғылым докторының 17-сі ғылым докторы, 3-і PhD доктор. Осылар біздің университетте нақты сабақ беретін профессор оқытушылар. Олардың ешқайсысы осы жердегі жекеменшік болмаса жекеменшік емес мемлекеттік оқу орындарында қызмет атқармайды. Біздің басты алға ұстанып отқан мақсатымыз осы. Осыдан барып туындайтын нәрсе білікті мамандарды дайындау, сапалы білім беру деген мәселе осыдан туындайды. Ал егер шын мәнінде профессор оқытушылар құрамы өзге жоғарғы оқу орындарында жарты ставкаде болмаса 0,25 ставкаде жұмыс істейтін болса, онда білімнің сапасы кетеді. Ол жерде ешқандай ғылыми жұмыстар да орындалмайды. Сондықтан мен оған түбегейлі қарсымын. Мен университеттің сапалық сандық көрсеткішінің жоғары дәрежеде екенін білгендіктен, соның басында өзі үнемі жүргендіктен де сол 3 жоғарғы оқу орны біріктірілуіне қарсы болған бірден-бір жоғарғы оқу орнының басшысы болдым. Өйткені ертеңгі күні 3 жоғарғы оқу орны біріккен кезде менің сол кадрларым сол үлкен жоғарғы оқу орнының құрамында ертең көрінбейді кетуі мүмкін. Сондықтан мен жеке қалуды жөн көріп, ары қарай жұмысымызды жалғастырып келеміз. Тараздағы инновациялық гуманитарлық университет елдегі ең жас университеттердің бірі 2008 жылы ашылды. Өткен жылы лицензиясын қайтып алмақ болды, бірақ лицензия өзімізде қалды деп отырсыз. Сіздің ортада сіз бәсекеге қабілетті болу үшін ректор ретінде қандай қам-қарекет жасап жатырсыз? Және студенттерден түскен қаражат қалай жаратылып жатыр? Қазіргі уақытта... Негізі жеке вуздар сол студенттерден түскен қаражатқа күн көреді ғой. Дұрыс, біздің жоғарғы оқу орын мынау жеке студентпен келісімшарт жасау ретінде ақылы негізде түскен ақшаға және мемлекеттік білім гранттарынан түскен ақшаның негізінде өзінің қызметін жалғастырып келеді. Бірінші мен осы қаржы мәселесіне тоқталып өтейін. Біздің қаржымыз үнемі университеттің даму бағытында жұмсалып келе жатыр. Қазіргі уақытта университет ең жас университеттердің бірі болса да, мен жаңа сізге айтып өткен 85 ғылым кандидаты мен 20 ғылым докторын қазіргі уақытта ұстап отыру қазіргі заманда оңай шаруа емес. Сондықтан бізде де барлық профессор оқытушылар құрамында олардың айлық жалақысы өзінің межелеген нормасына сай, барлық талаптарға сай келіп жатыр. Екіншіден, түскен қаржыны біз университеттің материалдық техникалық базасының дамуына жұмсап келеміз. Осыдан 2 жыл бұрын, 2012 жылы біздің университетте 2 ғана оқу ғимараты болса, қазіргі уақытта бізде 5 оқу ғимараты бар. Бұл дегеніміз соңғы 2 жылдың ішінде біздің университет тағы да 3 жаңа ғимаратты өзінің меншігіне алды. Және де дұрыс бағытта білім беру үшін, инновациялық бағытта жұмыстар қарай жүргізу үшін де жаңа мен айтып отқан сапалық біздің кадрларымыз біздің университет үшін өте маңызды. Қазіргі уақытта біздің жоғарғы оқу орындарындағы білімгерлер біздің университетпен тікелей әріптестік қатынасы бар 34 шетелдік жоғарғы оқу орындарымен байланысып, біздің студенттеріміз сол жоғарғы оқу орындарында практика түрінде болмаса 2 айлық, 3 айлық курстарда мынау академиялық ұтқырлық мақсатында дәрістерін жалғастырып келеді.
Бұл да біздің университеттің соңғы жылда жеткен жетістіктерінің бірі деп мен толық айта аламын. Қандай инновациялар туралы айта аласыздар? Нәтиже, нақты. Нақты инновациялық нәтиже ретінде мен біздің университетте биология мамандығы бар. Биология мамандығының студенттері мен ғалымдары қазіргі уақытта бірлесе отырып, біздің облыстағы 200-ден аса су айдынды көлдердің мынау техникалық мінездемесін жасау бағытында гранттарды 3 жыл қатарынан ұтып алып отырмыз біз. Осы облыста біз ауыл шаруашылығын, балық шаруашылығын дамыту мақсатында осы ұтып алған гранттардың негізінде ғылыми зерттеу жұмыстарын жасап отырмыз. Қандай көлдерде, қандай балықтарды асырауға болады, өсіруге болады. Бұл біздің облыс аграрлық сектор болғандықтан мал шаруашылығымен қоса бізде бұл балық шаруашылығында дамытуға өте үлкен маңызы бар облыстың бірі. Сондықтан осы гранттарды ұтып ала отырып, осы көлдерде жүргізіліп жатқан ғылыми зерттеу жұмыстарға біз студенттерді тікелей байланыстырып отырмыз. Бұл да біздің соңғы кездегі жетіп отқан жетістіктеріміздің бірі деп нақты атап айтуға болады. Осыдан 2 апта бұрын мемлекет басшысы кейбіреулер автономдылықты жоғары оқу орнының дербестігі, ректорларының өзгермейтіндігі, одан әрі жекешелену деп түсінуде деді. Бұл ретте автономды оқыту жүйесіне көшуі жоғары оқу орындарының не берер еді? Жалпы бұл жүйе қалай жетілдіру керек? Бізге дәл қазір керек пе? Жалпы осы елбасының Қазақстан 2050 стратегиясында бір мақсат, бір мүдде, бір болашақ атты осы жолдауында осы мәселе білім саласына байланысты нақты айтылған болатын. Бұл жерде елбасы біз мемлекеттік жоғары оқу орындарын автономды басқару жүйесіне біртіндеп көшіру керек деген түйінді ой айтқан болатын. Қазіргі заманда шынында бұл өте керек мәселе. Өйткені жекеменшік жоғары оқу орындарымен қатар мемлекеттік жоғары оқу орындары да мен ойымша автономды басқару жүйесінде болу керек. Бұның берер мен ойымша пайдасы автономдық жүйеге енгеннен кейін бұл сол университеттің жаңағы қамқоршылар кеңесінің, болмаса сол университеттің жаңа бақылау кеңесінің құзырында болады. Университетті тек ректор ғана басқармайды, сол бірнеше жаңағы азаматтардан тұрған топ мүшесі тікелей басқаруға араласып отырады. Бұл дегеніміз университеттің болашақта дамуына, беріп жатқан біліміне, атқарып жатқан жұмыстарына халықтық тұрғыдан таза баға беру, университеттің жұмысының қаншалықты ашық түрде жүріп жатқанын көру деген мәселеге арналған мәселе. Сондықтан да бұл автономды жүйеге мен ойымша біртіндеп көшу өте орынды. Тағы бір сұрақ. Мемлекеттік білім гранттарын бөлу ісіне қатысты қандай ой айтар едіңіз? Тиімді бөлініп отыр ма? Мемлекеттік білім гранттары негізінен жыл сайын бұл өсіп жатыр. Өйткені бізде елде осы мемлекеттің тікелей қолдауымен білім алушы студенттердің қатары көп болу керек. Сондықтан мен бұл жерде тағы бір нәрсені айтар едім. Мынау аймақтық жоғары оқу орындарының ішінде соңғы жылдары мен енді педагогика ұжымындағы әріптестерім маған ренжімейтін шығар. Педагогикалық институттарға арнайы білім гранттарын арнайы мақсатта бөлу мен ойымша дұрыс емес деп есептеймін. Өйткені бір өңірде бірнеше жоғары оқу орны өмір сүріп жатқаннан кейін олардың арасында міндетті түрде бәсекелестік болу керек. Бәсекелестік біздің еліміздің экономикасын өрге сүйрейтін, экономикамызды дамытатын негізгі себепші факторлардың бірі. Сондықтан арнайы жоғары оқу орындарына арнайы грантты бөлу мәселесін мен ойымша министрліктің тарапынан осыған біршама тоқтау жасаса. Сөйтіп білім гранттары еліміздегі мектеп бітіруші азаматтар мен азаматшалардың арасында республикалық тұрғыда бөлініп, студент ұтып алған білім гранты мен жоғары оқу орнын өзі таңдаса өте дұрыс болар еді. Түсінікті. Ерболат Байзақұлы студиямызға келіп, сауалдарымызға жауап бергеніңізге үлкен рахмет. Қош сау болыңыздар.